Қара жорғаға қатысты да оған дейін көп пікірталас болды. Біздікі емес деген секілді. Нақты тоқетері не болды сонымен? Жалпы ол қазақ би ғой. Қазақ би. Оны уақытында қазақ би, буын би деп айтты. Мынау 1987 жылы өздеріңіз осы көзі қарық қазақтың бәрі білетін Өзбекәлі Жәнібек деген ағамыз дүниеден өтті ғой. Нағыз қазақ өнерінің жанашыры, қазақтың жанашыры. Сол кісінің тікелей араласуымен Нарынқол ауданының бір сол кездегі совхоз дейміз ғой, шаруашылық бір кеңшарынан алып келген екі жігітке билетіп, жай шаруа жігіттер. Соларды алып келіп, домбыраны ойнатып, екіншісі билеп, сосын ауысып, екеуі қайтадан билеп, соны кәдімгі неге түсірткізіп, мемлекеттік мұрағатқа Өзбекәлі ағамыз салып қойды. Ол бар бізде. Ол халықтың арасында болған би.